Турда телеарнасының тікелей эфирінде өзек жарды хабар армысыздар. Студиямыздың бүгінгі қонағымен таныс болыңыздар. Облыстық полиция департаментінің жергілікті полиция басқармасының ерекше тапсырмалар жөніндегі аға инспекторы Ғалымжан Нағметов. Қадірменді көрермен, біз әдеттегідей тікелей эфирде жұмыс жасаймыз. Сондықтан студия қонағына қояр сауалдарыңыз болса, дәл қазірден бастап бізбен байланысқа шыға аласыздар. WhatsApp желісі де сіздер үшін қызмет жасайды. Сондай-ақ, міне экранның төменгі жағында көрсетіліп тұрған QR-код арқылы біздің хабарымыздың Telegram каналына өтіп, сауалнамаға қатысуды шақырамыз сіздерге. Және осы жасөспірімдер арасында бүгінде резонанс тудырып отырған жасөспірімдер арасындағы топтық төбелестің куәсі болсаңыздар, осы жерде комментарийде қалдырсаңыздар болады. Мен студия қонағынан бұл мәселелерге қатысты да мән-жайды біліп беруге тырысамын. Ғалымжан Мырзабекұлы, студия Мұратбекұлы, студиямызға қош келдіңіз. Енді өзіңіз біліп отырсыз, бүгінгі әңгімеміз енді мынау топтық төбелесу. Осы мәселе мынау кенеттен қазір осы әлеуметтік желіде бірінен соң бірі жарияланып, осы соңғы күндері өзекті мәселенің біріне айналып отыр. Алдымен мына Қазалдағы жағдайға қатысты бір ақпараттармен бөлісіп өтсеңіз, жалпы баланың жағдайы қалай? Қазір оқиға қалай болған, жалпы осы жөнінде мағлұмат беріп өтсеңіз біздің телекөрермендерімізге. Кешірім, құрметті көрермендер, өзіңіз айтып өткендей, Қазалдағы оқиға сәуір айының 6-сы күні болған. Сол күні кешке Қазал аудандық полиция бөлімінің кезекші бөліміне аудандық ауруханадан хабарлама түскен. Осы жасөспірімнің дене жарақатымен көрініп жатыр деген. Сол хабарлама бойынша полиция қызметкерлері тексеру барысында кәмелет толмаған бала өзінің кентте орналасқан саябақта құлап қалғандығы жөнінде, және ата-анасы тарапынан ешкімге арыз шағым жоқ жөнінде сол жерде қолхат берген. Бала ес-түссіз болмаған ба ол кезде? Бала ес-түссіз болғанда жаңа кейіннен роликтен көрдік қой, бірақ полицияға барған кезде уже есін жиған бала. Ал енді осы жерде бір сұрақ туындайды. Жалпы бала сүрініп құлаған дейді, бірақ ол бетінен жарақат алады, басынан жарақат алады, өзі сондай бір үлкен күрделі жағдайда келеді. Сүрініп қалды дегенге жалпы полиция қызметкерлері бірден сене салудың өзі жалпы бұл әлде бір фактіні жасыру ма? Қалай ойлайсыз? Енді ол жерде біздің тіркелгеннен кейін 24 сағат ішінде шешім қабылдауымыз керек хабарлама. Енді ол оқиға хабарлама 6-сы күні тіркел, әлеуметтік желіге роликтер уже 7-сы күні таратты. Бізде сол жерде зерделеу барысында енді өзінің айтуы бойынша қойынды, бірақ енді оны көрген, көрмеген куәгерлерді іздеу барысы жұмыстар жүргізілді. Содан интернетке шыққаннан кейін, содан кейін бар уже ол таяқ жеген анықталды уже. Бірақ енді ол жерде өзі жасырып тұрды, кім ұрғандығын ештеңе айтқан жоқ ол жерде оқиға барысы жайлы. Әлеуметтік желісі арқылы зерделеп түрлері көрінбесе де сол барлық білім беру ұйым мектептерін аралап шығып сөйтіп шығардық. Енді бүгінде осы мәселе көптің назарында тұр. Мына республикалық арналарда да осы ата-анасының берген сұхбаты жарияланып жатыр. Бұл фактіні жасыруға тырысты құқық қорғау органдары, және балам бұл балаларды мүлдем танымайды, ес-түссіз барған деген. Осы қаншалықты енді шындыққа саяды бұл әңгіме? Енді бір кентте орналасқан ұрған балдар басқа мектеп оқушыларды, таяқ жеген бала басқа мектеп оқушы, бір кентте орналасқан. Енді бір-бірін танымау енді мүмкін емес сияқты. Қалай болса да бір кенттің ішінде орналасқан, ол шалғай елді мекеннің балдары келіп не қылса екен, танымау мүмкін. Ал енді кентте орналасқаннан кейін танымау дейді. Нақты тергеу барысында не қылады енді? Біз жалпы бүгінгі таңда, Ғалымжан Мұратбекұлы, бүгінгі таңда біз енді осы халықтың, қоғамның қауіпсіздігі үшін бейне камераларды біз көбейтіп жатырмыз, иә? Жылма-жыл өздеріңіз ақпарат бергенде, міне бізде негізгі осы бір орталықта жаңағы осы бейне камералардың арқасында біз көптеген қылмыстың алдын алуға жұмыс жасап жатырмыз деген мәліметті беріп отырсыздар. Енді мынау тапа-тал түсте осындай жағдай болып отыр. Бұл жерде енді бейне камераларға түскен бе жаңағы балалардың осы бір әрекеті? Әлде бұл бала мүмкін өзі бастап сол балаларға қарсылық танытты ма екен?
Төбелесі өзді бастады ма екен енді бір сөзбен айтқанда? Бейне камера. Жалпы бейне камералар. Бұл біз енді сіздер әлеуметтік желіні негізге алып отырсыздар ғой, және куәгерлердің сөзі. Енді ол жерде бейне камера орналаспаған саябақта. Кентте өзі орталық жерлерінде орналасқан. Қызылорда қаласында да көп емес ондай бейне камера. Енді биыл 1200 бейне камера орналастыру жоспарланып отыр ғой. Енді әр ауданға өзінің нелері бар. Бөлінген камера саны. Ал жаңа бала енді екеу ара өз араларында не болған түсініспеушілік болған. Сөз өздері сөзге келмей қалған. Жа, 5 бала мен 1 баланың арасында ма? Жоқ, ішінде 1 бала мен. Ішінде ұрған 1 бала мен болған. А, ұрған 1 бала. 5-еу емес, топ болып тұрған жоқ. Жоқ, енді ол жерде роликте 2 бала ұрып отыр. 4 бала тұр ғой. Жоқ, роликте 2 бала ұрып отыр. Біреу түсіріп тұр. Біреу түсіріп тұр. Яғни ол да сол жерге түсірген баланың да енді оған қатысы болып тұр ғой. Иә, ол жаңа тергеу барысында олар анықталып, уақытша абақтысына қамалды олар үшеуі де. Енді олар қатағы қасында кім болғанын зерделеніп отыр қазіргі таңда. Ол енді жаңа ұрған екеуі, ана түсірген біреу үшеуі, ол анықталды кімдер екені. Анықталды. Кімдер екен? Оқушы, сол кенттің оқушы балдары. Кенттің оқушылары. Олардың жалпы қандай семьядан шыққан, олар бір тәуекел топқа жататын балалар ма, әлде мүмкін жаңағы ата-анасының қарауына көндікпеген балдар ма, жалпы анықтадыңыздар ма? Оны жаңа зерделеу барысында енді олар ішкі істер органының есебінде тіркелмеген, үшеуі де тіркелмеген бұған дейін. Тіркелмеген бұған дейін. Бұрын соңды әкімшілік құқық бұзушылықпен ішкі істер органына жеткізілмеген. Енді бұлар неліктен ондайға барғаны енді зерделеп жатыр ғой, енді қазір нақ айта алмаймыз, енді тергеу аяқталмайынша. Негізінде енді бұл саябақ жалпы мынау осы кенттен алыс орналасқан ба, әлде жоқ кенттің орталығындағы саябақ па? Кент вокзалға жақында орналасқан. Сол, яғни орталық қой, енді алыстан бір аудан, иә, алыс емес. Енді тапа тал түсті, иә, осындай оқиға орын алды. Тапа-тал түс. Ал кешкілік енді оның зоры күтуге болады ғой, сонда бұл балдардан қалай? Қалай қорықпайды ол балалар? Жалпы өзіңіздің енді сіз қанша жылдан бері осы салада жұмыс жасап келе жатырсыз? 20 жылдан астам, иә? Ішкі істер органында 20 жыл. Оның ішінде мына ювеналды жалпы жасөспірімдермен жұмысты да жасап келе жатқаныңызға біраз уақыт болды, иә? 15 жыл болды. Сол 15 жылдың ішінде жалпы осындай жағдайларда сіз енді өзара қандай бір ойға келесіз? Енді жаңағы балдардың іс әрекетін, енді біріншіден бұл не, бірінші ата-ана тарапынан тиісті қадағалау жоқ балдарға. Немен айналысады, не істейді түскі уақытта, мысалы қайда барады, кіммен барады, неге барады. Енді балдардың бос уақыттары өздеріне, жаңағыдай үйірмелерге, нелерге тартылмаған шығар мүмкін. Ал сіздер жалпы осы балалардың анықталды ғой, бір мұғалімдермен байланысып көрдіңіздер ма? Жалпы бұл балалардың тәрбиесі, мектептегі білімі қандай екен, деңгейі? Білімі енді орташа деп бізге. Мүмкін олар жаңағы өзіңіз айтып отырған үйірмелерге баратын шығар? Жаңа білімі орташа. Енді тәуекел тобына енді біз нақты психолог несін қылған жоқпын әлі, психологмен сөйлескен жоқпын. Тәуекел тобында бар. Егер тәуекел тобында болса, енді біз білім басқармасымен байланысымыз бар. Андай тәуекел топта мектеп ішілік есептейді ғой. Солардың тізімін береді бізге. Мектепшілік. Сол біздің енді ол тізімде жоқ. Дегенмен енді сіз орталықта, иә, мынау бас қалада отырсыз, иә. Сіздің мектеп инспекторлары бар, иә? Енді барлық осы аудан бойынша, иә, мектеп инспекторлары жұмыс жасап отыр. Олармен сіздер тығыз қарым-қатынас бар ғой нақты кезеңде. Нақты кезеңде бар. Олар қандай ақпарат береді? Мектеп инспекторларының бір көзіне түсіп, бұрын соңды осыларды бір мына балалар осындай тәрбиесі дұрыс емес ау деп бір өздерінің мынау тізіміне алынған балалар ма екен? Жоқ, бұлардың үшеуі де толық отбасынан шыққан. Толық отбасынан шыққан. Ешқандай бір күмән күдік болмаған бұған дейін. Қазір енді осы 2021-дің наурыз айынан бері қазір мектеп инспектор деген лауазымды алып тастады. Қазір тек аймақтық инспектор, сол аймақта мектебімен бірге қамтиды қазір. Жалғыз мектептің ішінде отырмайды. Сол аймақпен. Қазір мектеп инспекторы жоқ. Мектеп инспекторы жоқ қазір. Нақты мектептің ішінде отырады. Ал қанша аймақ, мынау қанша тұрғынды, яғни сіздер қамтиды бір инспектор? Бір инспектор жаңағы әкімшілік аумағында
Елді мекенде 4600 бала болу керек. Yeah. А Қызылорда қаласында 5600 бала. Қалада, тек қалада 5600 баладан аспау керек бір инспекторға. Ал елді мекенде 4600 баладан аспау керек. Енді кей кезде енді 4700-4800 бала болады бір аймақта. Yeah. Ал бір аймақта кейбір кезде 2 немесе 3 мектеп орналасуы мүмкін. Енді осы жаңа айтып отырған мысалы инспекторлардың мынау әр баламен жұмыс жасауына яғни мүмкіндік жоқ. Оны назарға алып, ия? Бір мектептің азына кешіліп отыр, мүмкіншілік жоқ. Мүмкіншілік жоқ. Мүмкіншілік жоқ. Ал жаңағы осы оқиға болған кезеңде сіздің инспекторлар не істеген енді? Не қандай бұл жерде? Енді біздің инспекторларымыз азан көбінесе азан уақытта балалардың кіріп шығу уақытында мектеп жол өткелдерінде тұрады. Сосын сабақ басталғаннан кейін мектепті бір шолып шығады. Ішінде жаңағы кейбір мектеп әкімшілігімен тығыз байланыста ғой, енді кейбір мектептер, кейбір класстар тәрбие сағат ұйымдастыруы мүмкін. Сол тәрбие сағаттарына қатысады. Содан кейін уже түске дейін, түсте әбет уақытында жаңа балдар кіргізіп шығарып салады. И түстен кейінгі кешкі уақытта сөйтеді. А қалған бос уақыттарын жаңа есепте тұрған балдар дарылайды. Қолында құжаттар болса, сол құжаттарға шешім қабылдайды. Біз әңгімемізді жалғастырамыз. Қадірменді көрермендер, қазір біз тікелей эфирде жұмыс жасап отырмыз. Студия қонағы облыстық полиция департаментінің ерекше тапсырмалар жөніндегі аға инспекторы Ғалымжан Нағметов. Сауалдарыңыз болса жолдаңыздар. Және әлгінде біз айтып өттік, біздің осы экранда көрсетіліп тұрған QR код арқылы біздің Telegram каналымызға өтіп, осында көрсетілген сауалнамаға қатыссаңыздар болады және комментарий қалдырыңыздар, жасөспірімдер арасындағы топтық төбелеске куә болсаңыздар, оны да көрсете кетсеңіздер болады. Қазір біздің сауалнамамыздың негізгі мағынасы, мынау жасөспірімдер арасында төбелес өршіп тұр, кім кінәлі деп көрерменге сауал тастадық. Ата-ана ма, мұғалім ба, мектеп инспекторы ма? Қазір біз бұны соңында, хабарымыздың соңында қорытынды ақпаратпен өзіңізбен бөлісемін. Бір-екі үш кісінің пікірін оқып кетейін. Осы мәселеге қатысты өздерінің ойын білдіріпті. Қазіргі ата-аналар мектепке міндет етіп отыра береді. Мұғалім тек білім береді. Тәрбиені отбасы ата-ана береді. Балаңыздың болашағы тек ата-анаға керек қой негізі дейді. Сіз де солай ойлайсыз, бірінші тәрбие. Бірінші үйден басталады. Тәрбие үйден басталады. Жаңа өзіңіз осы мәселені айтып отырдыңыз. Ата-анаға міне тағы да комментарий қалдырған екен. Ата-анаға тек штраф салып қоймай, жұмыс орындарында жиналысқа салынса, мүмкін ата-ана сонда ғана баласының тәрбиесімен айналысатын шығар дейді. Ал бұған сіз қандай пікір білдіресіз? Сіз жалпы ата-анаға бізде айыппұл салынады ғой, иә? Әлде жоқ, бұл ескертумен шектеледі ма бұндай жағдайда? Енді ата-анаға бізде ата-ананың жауапкершілігі әкімшілік кодексінің 127-ші бабында нақтыланған. Егер әкімшілік немесе қасақана қылмыстық құқық бұзушылық жасаса баласы, сол іс-әрекет үшін ата-анасы әкімшілік жауапкершілікке тартылады. 127-ші баптың 3-ші бөлімімен. Ол қандай әкімшілік? Яғни айыппұл. Яғни 20 айлық есептік көрсеткіш қазіргі таңда 69 мың теңге. 69 мың теңге штраф салынады. Сонымен қоса жаңағы баласы қылмыс жасаған үшін аудандық және қалалық жерлерде әкім жанында комитет істер жөніндегі комиссия отырысы бар. Сол комиссия отырысына құжаттар жолдаймыз. Сол баланың ата-анасының и сол мектептің есін комиссия отырысында қарауға. Содан кейін баласы ата-анасына сотпен айыппұл салынғаннан кейін ата-анасын ішкі істер органының есебіне аламыз. Бір жылға дейін. Баласына тәрбиелеу жөніндегі міндетін тиісті деңгейінде орындамаған үшін. Бір жыл есепте тұрады бізде. Егер бір жылдың ішінде баласы түзелген жағдайда, ата-анасымен бірге баласы есептен шығарылады. Оның түзелген-түзелмегені, яғни оны қылмыс жасамаса, төбелес істемесе, түзелді деп санаймыз. Бір жыл ішінде қайталанбаса іс-әрекетті. Бір жылдың ішінде. Түсінікті. Бізбен байланысқа шықты, телекөрермеміз тыңдайық. Алло, саламатсыздар ма? Кеш жарық. Иә. Алло, саламатсыздар ма? Мына көзашына көріп отырмын, ана инспекторға қоятын сұрағым, әлеуметтік желіде кеше тарап жатыр ғой, төбелес жайлы жоғары кластың балдары. Осы инспекторлар барып, жоғары кластың оқушыларына осындай жағдайлар болып жатыр, осындай жасасаңыздар, осындай статьямен сотталасыздар, келешек өмірлеріңізге ол кедергі болады деп, осы жайында заң жүзінде насихаттау керек шығар деп ойлаймын. Сонда сол заң жүзінде насихатталғаннан кейін балдар
соны өздері өміріне түйіп, мынаны істесем болмайды екен, мынаны істеуге болады екен деген сияқты сондай ойым ғой өзім. Осы жөнде жұмыс жүргізу керек. Тек ата-ана мұғалімге ғана емес, тағы да осындай заң жүзінде де құқықтарын өздерінің таныстырса деймін осы жоғары класстың балдарына. Жаңа кешегі әлеуметтік желі деген сұмдық енді құрсын. Иә, соның осым ойым, өз ойым осылай деп білдіргім келіп еді. Түсінікті ғой, сауал. Енді жаңа өз көрерменнің сұрағы ғой, өтініш несі сауалы. Біз енді біздің жаңағы ювеналды полиция облыс бойынша 106 ювеналды инспекторымыз бар. Әр инспектор өздері әкімші аймағында білім беру ұйымдарында жаңа түсіндірме жұмыстарын міндетті түрде жүргізеді. Сонымен қоса біз білім басқармасымен әр 90-да барлық білім беру ұйымдарын аралаймыз. Құқықтық прокуратураның қызметкерлерімен өзіміз денсаулық бар, сол барлығымыз қылмыстық нелер барлығын түсіндіреміз. Мысалды да айтамыз, роликті де көрсетеміз. Енді осы ретте сізден жалпы осы қандай бір нақты шаралар, жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой, балла кездесеміз деп. Осы бір енді біз науқандық бір шараларды өткізуге әуеспіз ғой. Мына профилактикалық шаралар дейміз да, келеміз, жалаулатып, ол жерде келіп баяндаманы оқиымыз. Балаларға енді жаңағы бұның бір жауапкершілігін сезіндіру үшін, бірақ бұл жеткіліксіз сияқты меніңше. Меніңше, мына ата-анамен диалог орнату керек. Мынау мектеп инспекторлары, енді дәл мектеп инспекторы болмағанмен, мына полиция департаменті қызметкерлері мен осы жаңағы ауылда бір ақылдастар кеңесі, ақсақалдар кеңесі бар, иә? Осы үлкендердің басын қосып отырған жаңағы мынау өзінің тыңдар құлақ табылады ол кісілердің. Айтқан сөзіне тұратын азаматтар болады. Солардың басын қоса отырып, мына балалармен және олардың ата-аналарымен жеке қарым-қатынас бір әңгімелесу өткізу керек сияқты көрінеді. Сіз қалай ойлайсыз? Енді жаңа ауылдық жерлерде жаңа не болса, енді бізде ауылдық жерлерде учаскелік инспекторларымыз бар. Ювеналды жаңа айтып отырмын ғой, 106 қызметкер ол барлық елді мекенге жетіспейді. Сондықтан учаскелік полиция инспекторлары өзінің аймағында ювеналды полиция қызметінде жұмысын атқара береді. Олар жаңа халықпен кездесу барысында міндетті түрде айтады. Сосын барлық білім беру ұйымдарында ата-аналар жиналысына полиция қызметкерлері қатысады. Міндетті түрде қатысамыз біз ата-аналар жиналысына. Сол кезде түсіндірме жұмыстары болмаса жаңағыдай баянат емес, жаңағыдай дискуссия арқылы дөңгелек үстелдер ретінде де өткіземіз. Және мына жерде пікірлер бар екен, тағы да оқып өтейін. Неге көп жағдайда мұғалімді кінәлайды дейді. Мұғалімді кінәлауға болмайды, мұғалім білім бере ме, әлде тәрбие бере ме? Бізде көп жағдайда енді бізде сұрау саламыз ғой, отбасынан бөлек, енді ол көп уақытын осы мектеп қабырғасында өткізеді. Осы ретте өзінің пікірін жазып өткен екен. Және жасөспірімдерді алдын ала құқықтық кодекспен таныстырып, олардың ата-аналарына айтарлықтай үлкен соммада штраф салса, қалғандарына сабақ болар еді. Біз жаңаға бұл мәселені айтып өттік. Және бір мынадай мектеп инспекторының жұмысының осалдығы. Бұл жерде мектеп инспекторлар жоқ дедіңіз, дегенмен жалпы полиция қызметінің жұмысына қатысты айтылады. Мектептің атамандарымен алдын ала жұмыс жасаса бұндай болмас еді. Незнание закона не освобождает от ответственности деген қағиданы санаға сіңдіру керек дейді. Міндетті түрде ол жаңағы жиналыста өткізетін жиналыстарда бірінші бәрі түсіндіргеннің өзінде осындай әрекетке барып жатыр ғой енді. Қанша қылмыстық статьяның баптарымен түсіндіреміз. Роликте де бір баланың изоляторда жатқан несін түсіріп, ролигін түсіріп, оны да көрсеттік. Ол бала өз сол арқылы мен қайталаған істеген әрекетімді жасамаңдар деді. Осындай күйде боласыңдар. Бірге жүрген достарың артынан келмейді деп те айтты оны. Басына қиындық түскен кезде ол достарың болмайды, қасыңнан жаныңнан табылмайды деген. Бірақ ол енді біреуге жетіп жатады, біреуге жетпей жатады. Бұл жерде енді оған болғаннан кейін
Әрине енді. Қазір бізбен байланыста тағы телекөрермен тыңдап тұрмыз. Алло, саламатсыздар ма? Құлдар болсы, Қармасаудан Алдас Байханұлынан. Қаржылыс Байрат, Трэнс Группен Еорит, қабыласып отқан кісі. Бүгін жақсы тақырып қозғамасыздар, балалардың топтық төбелесі дегені қазір өте көтеріліп кетті қазір. Мектепке барған, сабаққа барған оқушылардың қалтасын қазір тексеріп көруіміз керек сияқты болып тұр. Өйткені біреуінің қалтасында пышақ болады, біреуінің қалтасында не болады білмейміз. Сондықтан да мектепте күзетшілер біріншіден не үшін отыр мектепті қарауылдады күзетшілер. Осы мәселе балық сабаққа кірген кезде осының қалтасында тексеру керек. Екіншіден участковой деген кадр осы жұмыс істемейді қазір. Халық бенде оқушыларымыз жұмыс істемейді. Мына кейде жасырып отыр. Құлаққа пышақ тақып кеткен бала құлақ батты деп жасырып отыр. Ол не деген масқара осы? Алаң жасырады, участковой жұмыс істемейді халық бенде. Осы үлкен облыстық медиалар есеп беру керек, тексеру керек, ауылдан бастап, анау аудан облыстың бәріне. Осы халықпен жұмыс істеу керек, балаларымен жұмыс істеу керек. Президентіміздікі былтыр балалар жылы деп айтты мысалы. Қатты осылардың мәселенің бәрі. Өте дұрыс мәселені қозғап отыр. Расында да бізде ол бір емес, бірнеше жағдай тіркелді ғой, мынау жаңағы көзге зиян келтіретін баллончиктерді пайдалану мектептің ішінде және соның салдары болып қаншама бала бір мезетте ауруханаға түсті. Сосын аралда да бір осы қару жарақты алып кіріп бір кішкене бір-бірін атып алған балаларда ондай факті де кезінде бір тіркелді. Сол осындай мәселелер жалпы мына суық қаруды алып кіру жалпы мемлекет мектептің территориясына кіруге болады кіргізуге болады кіргізуге болмайды деген жалпы мынау заттардың тізбесі бар ма? Негізі ол мектепке кіруге жаңа суық алып кіруге болмайтын заттар тізбесі білім туралы заң бір несі бар өзі заңдары бар білім туралы заңында сонымен қатар мектеп сол заңға сүйене отырып өздері ереже шығарады что мектепке не алып кіруге болмайды. Сосын жаңа қарауылдар жайлы айтып отыр ғой, енді қазір осы соңғы 2 жылдан бері білім беру ұйымдары частный охранылар немен келісім шартқа отырып отыр. Солар енді кеше де жиналыстарда тапсырмалар берді. Енді олардың да бір құқықтық сауаттылығы болу керек қой, иә? Жалпы ана жерде күзетші де отырғанда. Енді жай адамды бұл жерге енді ала салуға да болмайтын шығар. Қанша дегенмен не бір оқиғалар тіркеліп жатыр. Енді міндетті түрде жаңа балалардың қауіпсіздігі үшін күзет несімен білім беруме договорға отырған кезде сол пункттерін өздері қосады ғой. Не істеу керек, не қылу керек өздері договорда көрсету керек. Сонымен қатар жаңағы кейбір енді жаңағы тексеру дейді ғой, енді кейбір ата-аналар түсінбейді оны тексерсе. Жаңағы бойындағы бір металды анықтайтын бір аппараттар бар емес пе түрлі? Жалпы осыларды біз сіздер тарапыңыздан бір ұсыныстар осы мектепте балалардың қауіпсіздігі үшін сіздер тарапыңыздан бір бола ма? Болды ма жалпы? Біз міндетті түрде жаңағыдай камера, бейнекамера бойынша жаңағы металл искатель сосын ана кіреберіске бейнекамера бар ма қазір барлық мектепте? Барлық мектепте бар. Барлық мектепте бар, иә? Ал жаңағы оның енді бірақ сапасы әр мектепте әртүрлі. Енді сол сапасы, вот сапасы мәселе сапада ғой. Ол егер шынымен де қылмыс болған уақытта дәл сол қылмысты енді қылмыс демейікші, иә? Мектеп жағдайында бір құқық бұзушылық болған жағдайда дәл соны егер өзі түсіріп бейне таспаға түсіріп алынбаған болса оның қажеттілігі қанша? Яғни күмән бар, иә, сапасында бейнекамераларда. Енді жаңағы білім басқармасы жылдан жылға әр мектептікін өзгертіп жатыр ғой жаңағы. Кейбір мектептер 15 күн ақ жазады записі, кейбір мектептер стандарт бойынша 1 ай жазады записі. Содан кейін 1 айдан кейін уже өшіріліп келесі күні жазыла береді. Ал енді білім басқармасы сол қаражат бөлді. Қай мектептер қанша неге енді нақты айта алмаймын. Бірақ сонда кей кезде былай болуы да мүмкін ғой, иә? Бір ай бұрын бір сол қылмыс дейміз ба енді бір заң бұзушылық орын алды да, иә, құқық бұзушылық орын алды да, бірақ оны бір айдан кейін барғанда кеше өшіріп тастап едік оны. Енді автоматически өшіріледі ғой енді. Автомат түрде өшіріледі. Бір ай сервер сақтайды, одан кейін уже келесі күн уже үстіне қосыла беру керек қой. Сондай кезде бізде ол көмекке келе алмайды ол камера қанша жерден болғанымен. Енді көбінесе біз енді болған күні сол күнгі анық түсірілу керек қой енді бізге. Бірақ сіздер енді оны тергеліп жатады ол жерде мектепте болғандығын енді біліп жатқан кезде ол бір ай өтіп те кетуі мүмкін ғой сол арада. Енді мүмкін ғой.
Ондай жағдайлар болады ғой. Ата-аналар кейін барып арыз жазуы мүмкін. Сол ғой айтып отырған. Оқиға болғаннан кейін бір айдан кейін, екі айдан кейін жазуы мүмкін. Баласы кейін айтуы мүмкін ата-анасына. Сондықтан осы ретте айтыңызшы біздің ата-аналарымызға не істеуіміз керек жалпы мектебінде мына әлім жеттік деген қазір көп орын алып жатқан. Бұл жерде енді құрметті ата-аналар жаңағы айтып отырмын ғой енді балалар көбінесе болған оқиғаны жасырады. Андай түсінік қалыптасқан айтсам енді жалпақ тілмен стукач дейді ғой енді сондай болам деп ойлайды өздері бірақ ол түбі білінетін нәрсе ғой кейін енді бір айдан кейін болсын екі айдан кейін болсын білінгеннен кейін ол уақытылы бірінші ата ана тарапынан баламен жақсы қарым қатынас болу керек қой баласы өзінің сырын айту керек ата анасына ішінде не жаңағы әлімжеттік болған жағдайда міндетті түрде айту керек ол мейлі прямой бізге келіп айтпағанмен мұғалімдерге айтса да мұғалімдер арқылы да айтуға болады ата анасы тарапынан өздері келіп айтуға болады сол үшін ата аналар бірінші баладан біліп өздеріңіз келіп арыз жазғандарыңыз абзал болады сен кейін екі үш айдан кейін білгені жалпы мектеп оқушыларымен осы қанша қылмыстық бір оқиғалар тіркелді енді осы бір ақпарат биылғы жылды айтыңызшы биыл енді 2023-тің үш ай қорытындысымен төрт қылмыс дерегі тіркелді қылмыс дерегі төрт қылмыс дерегі тіркелді оған 11 бала қатысқан қылмысқа ол қандай қылмыс түрлері қылмыстың түрлері бізде енді жаңағы көбінесе бізде ұрлық қылмысы бір бұзақылық бар жаңағы 11 баланың тек біреуі мектепте оқымайды қалғандары білім беру ұйымдарында оқиды колледж студенттері мектеп оқушылары негізінен енді біздегі аудандар мына қала көлемінде қай аудандарда жиі орын алып жатады осындай құқық бұзушылық мына кәмелетке жасқа толмағандардың арасында биыл төрт деректің бір дерегі аралда бір дерегі қармақшыда екі дерегі қалада болып тұр жалпы бұл бізде енді бұл төрт қылмыс дегенде аз емес иә ол аяқталған енді кешегі үшеуі бар бұлар қосылып отыр одан бөлек жаңағы сіздер жаңағы айтып отырғандай ескертулермен шектеліп жатқан қылмыстық істер арыз жазбаған ескертулермен шектелмейді жаңағыдай ымыраға келісіп қысқару мүмкін екі жақтың бір бірімен татуласып қысқару мүмкін бірақ енді қанша қысқарған өзінде іс әрекет жасағаннан кейін ата анасы да бала да өзі жауапкершілікке тартылады міндетті түрде жалпы бұл көрсеткіш өсіп отыр ма жылма жыл қалай жоқ енді 2022 жылдың қорытындысымен барлығы 38 қылмыс тіркелді 21-де 68 қылмыс тіркелді енді салыстырғанда 45%-ға төмендеді 22-де ал қазір былтыр үш айда 2022 үш айында 9 қылмыс дерегі тіркелсе қазіргі таңда төртеу 9-да 4 төмендеуде жылдан жылға осы кеше жақын арада болған 136 мектептің ауласында болған тағы балалар арасындағы дворда ауласы сол маңайында болған жағдаятқа байланысты ол енді екі оқушы бір бірімен сөзге келмей қалған енді өздерінің біреуінің ағасы көмекке келген айтулары бойынша енді бір қыз үшін дейді бір қыз үшін төбелесіп қалдық дейді енді тергеліп жатыр ғой енді өз бірінші алғашқы берген несінде түсініктемесінде сөйтіп бір қыз үшін төбелесіп қалдық деп тұр бір қызға талас болған шығар енді мен енді бұл мәселелер қазір қалай бір бірімен мәмілеге шешімге келді ма нақты жоқ ол іс әрекет әлі тергеліп жатыр нақты әлі түпкілікті шешім шыққан жоқ осы енді мына топтық төбелесу төңірегінде әңгіме айтып отырмыз ғой жалпы мына қаланың көлемінде қазір сіздердің бір назарларыңызда осы бір бұзақы топтардың санын олардың бір жаңағы жетекшілері главарлары дейміз ғой солар туралы ақпарат бар шығар қолдарыңызда енді ол
2022 жылдын жаз айында департаментте уюмдашкан кылмышка каршы күрөш башкармасы ашылды. Осындай нелер менен айналысатын. Сон өзүнө да кеше әлеуметтик желиде де, теледидарда да айтылды го. Жаз маргинал жаштар арасында сондай лидерлерди аныктап аткандыгы. Солар тикелей жумуш жасап жатыр азыр. Сондай маргинал жаштар менен уюмдашкан топтор менен. Ол кісілер мен сіздер енді тығыз байланыста емессіздер ме? Тығыз байланыста біз жаңағыдай балдар өзіміздің жаңа ювеналды инспекторларымыз әкімшілік аймағындағы құқық бұзушылыққа бейім балдардың тізімін береді соларға. Осы бала құқық бұзушылыққа бейім, енді оның қылмыстық іс-әрекетін көрген жоқпыз ғой, бірақ енді сондай өзі активный болады, сондай балдардың тізімін береміз солармен жұмыс жасау бойынша. Олар әрі қарай өзі енді ұйымдасқан қылмыс енді жедел уәкілдердің өзінің құпия нелері бар ғой, сол бағытта жұмыс істейді өздері. Сонда сіз бұл турасында ештеңе айта алмайсыз. Оны мен енді нақты ақпараттарды білуім үшін мен қонаққа кімді шақыруым керек? Сонымен жалпы осы мынау жаңағы қандай ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасы мына кәмелетке толмағандардың арасындағы да және одан үлкен арасында үлкендердің барлығы саланы қамтиды, барлық салаға қатысты сол кісінің ақпаратты толық береді деп отырсыз, иә? Солар жалпы негізінде осы енді жетекші енді сіздер қалай болғанда да енді балалардың қауіпсіздігі оның ішінде енді мына олардың енді қанша дегенмен қалай айтсақ болады, бір ересек оларды бір осындай әрекетке баруға итермелеп отыратын олардың бір ересек кісілердің де болуы ықтимал ғой, иә? Осы бір бұзақы топтардың арасында енді жаңа тіркелген қылмыс аясында ол міндетті түрде тексеріледі, ол ересектің қатысы бар ма жоқ па. Өйткені төбелестің несі артында кім тұруы мүмкін, оны үлкендер жұмсап жатыр ма сондай іс әрекетке, әлде өзі барып жатыр ма. Егер үлкендер барғаны анықталған жағдайда өзінің жаңағыдай бөлек қылмыстық кодексте статья бар, кәмелетке толмағанды қылмыстық бұзушылыққа итермелеу деген, сол баппен іс қозғайды. Тағы бір сауал келіп түсіпті. Сәлеметсіздер ме, жастар арасында қандай профилактикалық жұмыстар жүргізіп жатсыздар, нақтысын айтыңызшы дейді. Енді жастар арасында балалар түнгі қалада деген жедел профилактика іс шарамыз бар, профилактика апталығы, күнделікті түнгі қала деген рейдіміз бар, квадрат деген рейдті ұйымдастырамыз осы биылдың өзінде. Ол квадрат деген мақсатымыз жаңағы бір әкімшілік аумақты, мысалы Ақмешіт мөлтек ауданы дейік, сол Ақмешіт мөлтек ауданына сол бір квадрат болып есептеледі. Ақмешіт мөлтек ауданы сол жаққа барлық сала қызметкерлерін жұмылдырамыз, участковыйды да, жедел уәкілді де, ювеналды полиция инспекторын де, патрульдік полицияны да, сол жақта есепте тұрған ішкі істер тұрған үлкендерді де, кәмелетке толмағандарды да аралап тексереміз. Жалпы осы күні мына полиция бөлімінде осы құқық бұзушылық оқиғалары бойынша қанша мектеп балалары қазір бір сіздерде есепте тұр, оны айта аласыз ба? Бізде қазіргі таңда 92 кәмелетке толмай есепте тұр ішкі істер органында, әртүрлі құқық бұзушылық. Жаңа өзіңіз айтқандай олар бір жыл бойы есепте тұрады, бұл негізі жылма жыл көбейіп отырады ма жоқ әлде қалай? Енді әр кезде әр қалай, мысалы жылдың аяғында жаңағыдай кейбір кезде бір айдың ішінде көп бала алынады есепке, кейбір кезде алынбай қалады. Жаңағыдай құқық бұзушылық енді себепсізден себепсіз алмаймыз ғой енді баланы. Міндетті түрде не қасақаны әкімшілік құқық бұзушы жасау керек бір жыл ішінде екі рет, немесе қылмыстық құқық бұзушы жасау керек, сол кезде есепке аламыз. Олар енді жылдан жылға ондай қатты көбейіп жатқан жоқ. Жалпы бізде жаңа мына айтып өттік қой, ата ананың жауапкершілігі негізінен. Бұл жерде ата ананың жаңағы баланы дұрыс енді ауыр болады енді айтқан, баланы дұрыс тәрбиелемегені үшін деп те айта алмаймыз, өйткені қанша дегенмен ол ата ана өзінің баласын жаман болсын демейді. Дегенмен қылмыс жасаған жағдайда ата анасына белгілі бір көлемде айыппұл салынады, солай ғой, иә? Жаңада айыппұл айтып өттім ғой, кодекстің 127 бабы. Енді кодекстің 20 айлық есептік көрсеткіш дедіңіз, иә? Кәмелетке толмаған балаларын тәрбиелеу және оқыту жөніндегі міндетін орындамаған деп көрсетіліп тұр.
егер баласы сабақтан себепсіз 10 күн қалса да жауапкершілікке тартылады ата-ана. Себепсіз мысалы қобылады, бала сабаққа кеттім дейді, бірақ бармайды. Или бір сабаққа қатысады да қашып кетеді қалған сабаққа. Немесе әкімшілік бұл қасақана бұзу. Егер көп жағдайда жағдай бір іс-әрекетті екі рет қайталаса бір жыл ішінде мысалы қоғамдық орында лақтыру нелер бар ғой, ұсақ бұзақылық соларда. Ал мына ұсақ бұзақылық дегенге жатады ма? Жалпы мына балалардың жаңа кәмелет жасқа толмай негізінде бір заң бар ғой енді 18 жасқа толмаған балаға алкоголь ішімдіктер сатылмауы керек, иә? Темекі өнімдері сатылмауы керек. Бірақ осындай бір кішкентай жас балалардың темекі шегіп жүргенін, олардың сәл масаңдап жүргенін байқап қаламыз кей кезде. Жалпы осындай фактілер жиі тіркеледі ме? Ондай факті бар, бізде жыл басынан 10 дерек анықталып тұр, кәмелет толмағандар. 10 дерек жыл басынан. Иә. Алкоголь өнімін ішкен күйінде жүрген үшін. Бұл дүкен иелеріне жауапкершілік, бұл жерде дүкен иелеріне салынады, иә? Кәсіпкерлерге. Кәсіпкерлерге ол жағдай 21 жасқа дейінгі адамдарға алкоголь өнімін сатса. Иә. Немесе 9 уақыты шектеуі бар ғой. Кешкі 9-дан азанғы 12-ге дейін сатуға болмайды деген. Егер сол уақыт аралығында сатқан болса. Сосын бізде ана не бар? Әкімшілік кодексте кәмелет толмаған заңды өкілдерсіз ойын сауық мекемесінде болуы, яғни интернет клубта, PlayStation или кафе барларда заңды өкілсіз жүрсе, тоже жаңағы ата-анасы да жауапкершілікке тартылады, сол кіргізген администратор дейді ғой, немесе иесі сол кафе барлардың жауапкершілікке тартылады. Енді облыс басшысы осы мәселелерге қатысты өте бір қатты тапсырмалар берді. Бір ай көлемінде, иә, білуімше қатаң түрде мына рейд жұмыстарын үздіксіз жүргізіп отыру. Енді мына рейд жұмыстарын енді осы бір дабыл қағылып жатыр, иә, қазір барлығына ескертіліп жатыр. Дегенмен де осы бір талапқа көнбей жатқандар бар ма? Рейд жұмыстары не дейді? Рейд жұмыстары жаңа атап өттім ғой, ана іс шаралар жүргізіп жатырмыз деп. Бірақ енді соған қарамастан енді 3 айдың өзінде 1200-ден аса кәмелет толмаған бала заңды өкілсіз көшеде жүрген. Ол жылдан жылға көбейіп отыр. Енді бас енді көбінесе күн жылыды ғой. Осы кезде балдар көп шығады көшеге. Үйге сыймайды. Этаж болса ыстық болса далаға шығып кетеді. Енді ол есік алдында отырса егер, оған енді әкімшілік шара көре бермейміз енді. Есік өзінің үйінің ауласының алдында отырса. Ал олар жаңағыдай үй ыстық деп сылтаумен ары қарай шығып кетеді да, басқа аулаға кетіп қалады, немесе басқа ықшам ауданына кетіп қалады. Бірақ енді осы ретте сіз де айтасыз ғой енді, мынау жалпы спорттық шараларға, оларды, иә, үйірмелерге бағыттау, иә, ата-ана тарапынан болу керек дейсіз. Дегенмен көп жағдайда енді қазір ақысыз ештеңе жоқ қой. Баланың барғысы келетін жерлерінде көбінде мысалы енді жаңа боксқа қатысам десе, ол ақылы. Барып жаңағы мұз коньки теуіп мұзда жүргісі келсе, енді бір ол да бір әдемі бір эстетикалық спорттың түрі ғой, ол да ақылы. Бассейнге бару тағы ақылы. Жалпы осы тұрғыда сіздер тарапыңыздан белгілі бір ұсыныстар беріліп отыра ма? Ол енді жаңағы біз ішкі істер органына бала кәмелет толмай есепке алынғаннан кейін міндетті түрде біз мектеп әкімшілігіне хабарлаймыз, сосын жергілікті әкімдіктерге хабарлаймыз, что кәмелет толмаған баласын бос уақытын неге сондай үйірмелерге тартуға деп, медициналық нелерге, тағы да мүмкін әртүрлі іс шараларға қосуға ұсыныстар міндетті түрде береміз. Ал енді оның осы ұсыныстар беріледі ғой енді, бірақ ол ескеріліп жатыр ма? Енді біз енді біздің көп балдар ата-анасы кейбіреу келіседі не қылуға, спорттық шараға қосуға. Кейбіреуі үйде болсын, сыртқа шығармаймын дейді. Әртүрлі нелер айтылады енді. Біздің эфирдегі уақытымыз шамаласып қалған екен, біз енді қорытындылайық бүгінгі хабарымызды. Біз жасөспірімдер арасында төбелес өршіп тұр, кім кінәлі деген сауал нама жолдаған едік телекөрермендерімізге. Көрермендеріміздің белсенділігі өте жоғары. Кім кінәлі? Ата-ана деп 77% бізге сауалнамаға қатысқан
респонденттердің 78% ата-ана кінәлі деп жауап беріпті. Мұғалім кінәлі деген 6% мұғалімді кінәлайды. 17% мектеп инспекторының жұмысы өте соған лайық емес. Яғни мектеп инспекторы да кінәлі деген уәж айтады. Енді осы тұрғыда жалпы және бір-екі пікірлер жазылыпты осы жерде. Ата-ана дұрыс тәрбие беру керек, ал мұғалім мектепте сол баланы ұжымдастырып сапалы білім беру керек дейді. Және бір көрерменіміз жасөспірімдердің өзін кінәлауы керек. Ата-ананың бұл жерде еш қатысы жоқ деп ата-аналарды арашалап алған. Және ата-ана жақсы тәрбие беру керек. Ана көңілі балада, бала көңілі далада деген міне осы дейді. Және мектеп уақытынан тыс болған жағдайлардың бәріне ата-ана жауапты. Ата-ана тәрбиесі ең маңызды, қазір тәрбие нашар деген пікірлерді жазады. Ата-аналардың жұмыс бастылығы тәрбиенің толыққанды берілмеуі себеп болып отыр дейді. Өкінішке қарай қазіргі күні баласының немен айналысып және кіммен араласып жүргенін білмейді көп ата-ана. Мұғалімді кінәлауға да болмайды деген өзінің пікірлерін білдірген телекөрермендеріміз бар екен. Сіздердің белсенділіктеріңіз үшін қадірменді көрермен көптен көп рахмет. Біз енді қорытындылай келе балаларымызға қорған болайық деген сөзбен түйіндегіміз келеді хабарда. Осы ретте өздеріңізге де бұл біздің балаларымыз аманат. Өйткені мынау көз алдында жүріп осындай жағдайларға душар болып жатыр. Одан бөлек мынау әскерге, иә, әскерге қалай жібереді енді? Осыны көре тұра. Кеше мынау үйде үй жақтағы көрші баласынан, досынан таяқ жеп, әскерге барған кезде мүлдем танымайтын ортаға түседі. Ол кездегі әрине қаупі еселене түсетіні белгілі. Сондықтан қызметтеріңіздегі әбжілдік, оперативтілік болуды тілейміз. Аман болыңыздар. Қадірменді көрермен, біз келесі бейсенбіде тікелей эфирде өздеріңізбен қайта жүздесеміз. Аман саулықта болайық.